Sarışağanda apat üyde tıratın 60 otbası üyinde astında kalamız ba degen hürüyde otur. Sebepi baspana kağı ortasından jarılıp, kabırğası ayırla bastağın. Bir neşe jıl burun biliktegiler üyde sım temirmen aynala tartıp ketken eken. Bırak onun özü sır berip, ximarattın aşılgan tüsü odan sayın ülkeyip barattı tırgındar. Apat üydegi tırgındardın jayın tilşimiz Sayat Dәулетжанұлы көріп келді. Sarışağandağı mına üydü el aynalıp ötüge tırsat eken. Ortasından ekiye jarılgalı turgan baspanadagılar ürey kuşağında jürgenderine 15 yıldan asıptı. 45 cm glubina trişini. Beton bloktordan jinalatın bir tipti baspana 1978 yıl salıngan. Kentte osunday tağı bir neşe üy bar. Biyıl bul üylerdin şatırın austuru jumıstar jüripti. Alayda mına baspanağa kelgende merdiger at tonnala kaşkan görünet. Biz basımızga kaupsızdık talap etemiz. Biz kayda baramız? Мына болса қара суық қыс келатыр бүгін ертең. Әкімшілік бізге арендный жилье предлагать етіп отыр. Бір боқтықтан екінші боқтыққа ма? Болмаса интернатқа дейді. Бұл үйдің қабырғасы 2006 жылы қақырай бастаған, бірақ ғимаратты тексергендер тұруға жарамды деген қорытынды шығарыпты. Сосын үйді айналдыра темірмен тартып тастайды. Соған қарамастан жыл өткен сайын қабырғасы қисайып келеді дейді тұрғындар. Олаздай жақын маңда жол салып жатқан құрылыс компаниялары жиі жарылыс жасайды екен. Sarışağanның жолдарын бәрі тас болғаннан кейін, тасты үгіте алмайды, одан кейін оны атып үгіткеннен кейін біздің есігіміз, терезелеріміз дірілдей сол атқаннан. А біз қорқамыз үй құлап кете ма деп. Ертең бізге ол үйді жамап бергені керек емес. Жергілікті биліктегілер апатты үйді жөндеп те көрмек болғандарын жасырмайды, бірақ бұған ешқандай құрылыс компаниясының дәті бармапты. Осыдан соң кент әкімі бұл үйге тағы бір мәрте техникалық сараптама жүргізуге шешім қабылдаған. Жақында өткен сараптаманың әзірге нәтижесі белгісіз. Жерде бір шешімі үй салу, егер бұл жаңағы апаттық жағдайға жаңағы сыносқа кететін болса, бұл онда тек қана үй салу керек бұл жаққа. Өйткені 60 жанұяны бірден көшіре салатын кентте дайын тұрған баспана жоқ. Соңғы 30 жылда мұнда көпқабатты бірде бір үй салынбаған. Оның үстінде қазір Сарышаған бойынша пәтер кезегінде 50 адам тұр екен. Сараптама апатты деп таныған күннің өзінде 100-ден астам адамға баспана табу биліктің бас ауруына айналмақ. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды облысынан.